сәлеметсіздер студенттер. Бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы мутациялардың эволюциялық рөлі, популяциялардағы генетикалық процестер, микроэволюция. Сабақтың мақсаты: бірінші, оқушыларды мутациялық өзгергіштікпен және олардың түрлерімен таныстыру. Екінші, оқушылардың оқу материалдарын меңгере отырып, өзгергіштік түрлерін жіктеу, генетикалық терминдердің мәнін ашу, қабілетін дамыту. Үшінші, оқушыларды адамгершілікке тәрбиелеу. Енді балалар үй тапсырмасын тексерейік. Мутация дегеніміз организм генотипінде, яғни хромосомалармен олардың құрамды бөліктері, гендердің өзгеруіне байланысты кездейсоқ пайда болатын тұқым қуалайтын өзгергіштік. Мутацияның түрлері: геномдық мутация, гендік мутация және хромосомалық мутация. Өзгергіштіктің эволюциядағы маңызы. Өзгергіштік ағзаның бойындағы түрлі белгілер мен қасиеттердің сыртқа орта факторларының әсерінен өзгеруі, соған байланысты жаңа белгі қасиеттерге ие болуы. Мысалы, бақпақ гүлдердің мекен ету ортасына байланысты сыртқы белгілерінің өзгеруі, бойы, бояуы, ұзындығы тағы басқа. Тұқым қуалаушылықтың эволюциядағы маңызы. Тұқым қуалаушылық барлық ағзалардың құрылысы мен қызметінің белгілерін сақтап, оны шыққан тегінен ұрпақтарына беру қасиеті. Мысалы, қол саусағының формасы ұрпақтан ұрпаққа беріледі. Тұқым қуалаушылық пен өзгергіштіктің эволюциядағы маңызы. Өзгергіштік сыртқы белгілеріне қарай дискретті және үздіксіз деп бөлінеді. Дискретті белгілі бір шектік қасиетке ие. Мысалы, жынысы әйел немесе ер, қан тобы 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші және көз түсі жатады. Тұқым қуалаушылық пен өзгергіштіктің эволюциядағы маңызы. Үздіксіз әр түрлілікке ие белгілер: салмағы, терінің түсі, бойы және тағы да басқалар. Тұқым қуалаушылық пен өзгергіштіктің эволюциядағы маңызы. Ұрпаққа берілу белгілері бойынша өзгергіштік, тұқым қалайтын өзгергіштік, ақпарат, генетикалық материалдар сақталады да және келесі ұрпаққа беріліп отырады. Комбинативті және мутациялық деп бөлінеді. Тұқым қалайтын немесе модификациялық өзгергіштік қоршаған ортаның әсерінен өзгеріске ұшырап, сыртқы ортаға тікелей байланысты болатын өзгергіштік түрі. Қорытынды: өзгергіштіктің арқасында ағзалар сыртқы орта жағдайларына бейімделе алады. Қоректену типтері: тістердің әркелкілігі, олардың формасы, мекен ету ортасы, топырақ тұяқ, ауа қанат, ауа қапшықтары, қозғалу типтері: жүгіру, жүзу, ұшу, секіру, дене температурасын сақтау, тері асты майлары, қауырсын түкті дене. Бұл белгілер пайдалы және генетикалық тұрғыда ұрпақтан ұрпаққа беріліп отырады. Генетикалық материал сақталмаса ұрпаққа берілмейді. Бұл қасиеттер тұқым қуалаушылық пен өзгергіштік ағзаларға қоршаған орта жағдайларына бейімделуге, сұрыпталуға
жаңа белгілердің пайда болуына алып келеді. Николай Иванович Вавилов былай деген. Шығу тегі жағынан бір-біріне жақын тұрған түрлер мен туыстарда болатын мутациялық өзгергіштіктер ұқсас болып келеді. Оны тұқым қалайтын өзгергіштіктегі ұқсас қатарлар заңы деп атады. Бекіту тапсырмалары. Міне, балалар, кері байланыс жасаймыз. Көңілсіз қызықсыз болды, көңілді қызықты болды. Сұрақтарым бар, тақырыпты түсіндім. Сабақта берілген тапсырмаларды орындадым. Жаңа мағлұматтар білдім. Үйге тапсырма, мутациялардың эволюциялық ролі. Популяциялардағы генетикалық процестер, микроэволюция. Міне, бүгінгі жаңа сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.